Қала әкімдігі мен Қазпошта акционерлік қоғамы арасында ынтымақтастық туралы меморандум бекіді. Тараптар Қызылорда қаласында Қазақстан азаматының әлеуметтік картасын енгізу бойынша мәмілеге келді. Сондай-ақ жиын барысында қала әкімі пандемия кезінде жұмыс барысын тоқтатпай, халыққа тікелей қызмет көрсеткен пошташыларға алғысын білдірді. Сындарлы сәтте ел игілігі үшін аянбай еңбек еткен бірқатар маман осы күні қаланың құрмет грамотасымен алғыс хатпен марапатталды. Күлелде карантин жарабы, қарым-қатынастың барлығы тоқтатылды. Қызмет көрсету түрлері жаппай онлайнға көшті. Бұл кезеңде сіздер елімізде болып жатқан жағдайларға қарамастан, қоғамның пайдасы үшін игі істер жасадыңыздар. Оған бірден бір дәлел, республика аумағында төтенше жағдай жарияланған кезде өз өмірлеріңізді қауіпке тігіп, барлық сақтық шараларын сақтай отырып, халыққа тікелей қызмет көрсетіңіздер. Ел басына күн туған шақта бір кісідей жұмылып, аяқтан тік тұрып қызмет еткен сіздерге Қызылорда халқы ризашылығын білдіріп, алғысын жаудыруда.